Сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы HTML және CSS. Сабақтың мақсаты – веб-бет құруда HTML тілінің негізгі командаларын қолдану. Екінші – веб-бет құруда CSS командаларын қолдану. Енді осымен HTML тілі не үшін қажет деп ойлайсыздар? Яғни HTML дегеніміз – Гипертекст мейкап лэнгвич, гипермәтін белгілеу тілі деп аударылады. Яғни интернет желісінде веб-беттерді жасауға арналған белгілеу тілі. HTML-ның даму тарихынан тоқталсақ. HTML гипертекстік тілін 1989 жылы World Wide Web гипертекстік жүйесін бөлудің өндеу технологиясының компоненттерінің бірі ретінде Тим Бернерс-Ли ұсынған. Тек дегеніміз не? HTML тілінің бастапқы мәтінді белгілейтін командалары тег деп алынады. Барлық тег кіші ашу символдарынан басталады да, және үлкен таңбасы символымен аяқталады. Негізгі ұғымдар тег гипермәтінді белгілеу тілінің элементі. Браузерге нұсқаулар мәтінінің көрсетілу жолын көрсетеді. Неғұрлым дұрыс атауы дескриптор деп атайды. HTML тіліндегі кез келген құжат элементтер жиынтығы және әр элементтің басы мен соңы арнайы белгілеу арқылы көрсетіледі. Яғни бұл жерде көріп отырғандарыңыздай жеке немесе жұпты емес, яғни ешқандай мәтін немесе басқа деректер жоқ болып саналады. Мысалы, жол ауыстыру тегі BR-ден басталады екен. Ал енді жұпты, яғни ашу тегін көрсету керек. Мысалы, HTML бұл ашылып тұр көріп тұрсыз. Және оны жабу үшін, мысалы, slash HTML жабу болып саналады. Негізгі ұғымдар. Браузер дегеніміз HTML-де белгілеу бар мәтіндік құжаттарды оқуға қызмет ететін бағдарлама. Сайт дегеніміз бір иеленушіге тиесілі веб-беттер жиынтығы. URL дегеніміз интернетте қандай да бір объектінің мекен-жайы, немесе жергілікті дискідегі файл. Мысал ретінде Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome жатады. HTML құжатының құрылымы. Мына суретте көріп отырғандай, адамның денесін алайық. Ең басында біз HTML-ді HTML, head, басы болып яғни білдіреді. Одан кейін титл, құжат тақырыбы жазылады. Құжат тақырыбын жазбағаннан кейін slash титлмен жабылады. Және басын біз аштық қой, сол slash head-пен жабамыз. Енді денесіне тоқталсақ, body ол дене болып саналады, бұл мәтін экранға шығады екен. Не жазсақ та экранда үш көріне бастайды. Және slash body-мен жабамыз, және ең соңында slash HTML-ді жауып сөйлемізді аяқтаймыз. Атрибут дегеніміз не? Атрибуттар немесе сипаттамалар. Олар тег атауының және бір-бірінен бос орын арқылы бөлініп жазылатынын қосымша түйінді сөздерден тұрады. Тег атрибут атауы тен мәні. Яғни мына жерде мысал ретінде сіздерге көрсетіліп тұрыпты. Экранға назар аударыңыздар. Келесі HTML құжатының құрылымы. HTML құжаты HTML-ден басталады. Көрісі бірінші, яғни құрып жатырмыз. Екінші HTML сонымен аяқталады. Екінші head, яғни уже бастамасы. Мына жерде титл, бұл жерде уже тақырыбымыз жазылады. Келесі body, уже ортасы басталды бізді. Body денесіне сіздер первый абзац документа, яғни бірінші құжатын бірінші жолын жазуымызға болады екен. Келесі мына жерде денеміздің бәрі үйіміз құрастыра. Сосын соңғы абзацымызды жазуға тоқтаған. Ең соңында slash body мен slash HTML мен жабамыз. Енді келесі мәтінді пішімдеу. Қаріп мәнерін өзгертуге келесі тектермен жазылады. Осыны дәптерлеріңізге жазып алыңыздар, жаттап алыңыздар. Яғни B дегеніміз қалың, яғни жырны етіп жазылуы. I дегеніміз курсивті жазылуы қисайтып. У дегеніміз асты сызылған болып жазылады екен. Және осы не бойынша сіздер ойыстерді сақтап алыңыздар.
Енді сіздерге тапсырмам. Онлайн интерактивті тапсырманы орындаңыздар. Сіздер астында сілтеме берілген, осы сілтемеге кіріп, тапсырманы орындаңыздар. Келесі екінші тапсырма. Тапсырма шарты берілген ресурстардың программа құрылымын құрыңыздар. Бұл жерде домино құрастыру. Үшінші тапсырма. Мысалы, мына сілтеме арқылы сіздер кіріп, Notepad бағдарламасына берілген тапсырма бойынша WebPad құрыңыз. Келесі практикалық жұмыс. Практикалық жұмысқа 15 минут уақыт беріледі. Берілген үлгі бойынша тапсырманы реттілікпен орындаңыздар. CSS дегеніміз не? Осыған тоқталайық. Яғни бұның анықтамасы Cascading Style Sheets. Яғни HTML ұсыну туралы ережелерді қамтиды. Мына жерде байқап отырғаныңызда ең бірінші біз HTML денесін жазып аламыз. Одан кейін CSS сөздіктерді қосып жазылады, содан веб парақшамыз шығады. CSS бірнеше жолмен HTML-дерге енгізілуі мүмкін. Мұның бір жолы барлық CSS-ті стилтегіне қосу, көбіне тегтің ішінде жазылады екен. Міне байқап отырғаныңыздай HTML, DNS head, одан кейін style, body, мына жерде color. Color деген ағылшын аудармасы, яғни түсті білдіреді екен. Color yellow сары мен background color black дейді, яғни қара түспен боялады. Одан кейін дене стилді жабамыз және head денесін жабамыз дейміз. Енді рефлексия. Сіздер осы сабақта не түсіндіңіздер, не ұнады? Қай жері сіздерге түсініксіз болды? Осыған WhatsApp платонысқа я болмаса жіберсеңіздер болады. Метапсырмасы. Төмендегі үлгіні ескеріп, WebPad құрыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.